Шоғылақ бар. Жамбыл облысында қар көшкіні салдарынан жеті әскери қызметкер қаза тапты. Олар Көксай шатқалында әскери жоспарлы әскери дайындық жүргізіп жатқан. Қолда бар мәліметіміз бойынша 16 адам құтқарылған. Қайғылы оқиғаның мән-жайын дәл қазір телефон арқылы тікелей қосылған төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі Руслан Иманқұловтан сұрап білеміз. Руслан, соңғы ақпараттарды айтып берсеңіз. Кешір, Бауыржан, бүгін сағат 13:15-те Жуалы ауданының, Жамбыл облысы Жуалы ауданының тұрғынынан хабарлама келіп түсті. Ол хабарлама бойынша қар көшкіні болды. Қар көшкінінің астында өкінішке орай әскери қызметшілер қалған. Тез арада құтқару бөлімшелері жіберілген болатын. Барлығы 100-ден астам адамдар құтқару іздестіру жұмыстарына кіріскен. Қазіргі уақытта, жансыз айтып кеткендей, мәлімет осындай, 16 адам тірідей құтқарылды, оларға қазіргі таңда медициналық көмек көрсетілуде, және де өкінішке орай 7 адам қаза тапты. Мәліметтеріңіз үшін рахмет. Құрметті көрермен, бұл мәселе біздің жіті бақылауымызда болады. Алдағы хабарларымызда оқиғаның жай-жапсар жайлы кеңірек баяндаймыз.